Араға бірнеше ондаған жыл салып, Красногорка селосында мал шаруашылығы қайта жанданды. Бұл елді мекенде елордалық кәсіпкер Нұрлан Мұхамеджанов ескі қирандылардың орнына жаңа баздар тұрғызып, төрт түліктің санын көбейтуді. Ауылдың бүгінгі тынысы жайлы тілшіміз баяндайды. Өрісте жайылып жүрген мүйіздері қараның барлығы елордалық кәсіпкер Нұрлан Мұхамеджановқа тиесілі. Былтыр бизнес иесі жеке қаражатына сүтті бағытта сементал сиырларын сатып алған. Биыл олар бұзаулап, қазіргі таңда зеңгі баба төлдерінің саны 107-ге жетіп отыр. Сүтті көрмі ұлатқа тапсамыз, күніне 80-90 литрді сүт тапсырамыз. Осы бабадарский көрмі ұлаты өздері керіп алып кетеді. Алдағы уақытта мұндағылар екінші қораны тұрғызып, қазақтың ақпасынан 200 сиыр сатып алмақшы. Кәсіпкердің иелігінде 2 үй жылқысы да бар. Малдарға қажетті жемазық дақылдарын өзі өсіреді. Әкімдік іскер азаматқа 150 гектар жерді жалға берген. Соның басым бөлігіне жүгері мен судан шөбінің тұқымы себіліпті. Болашақта бәрі ойдағыдай болып жатса, фермер егін шаруашылығында қолға алуды жоспарлап отыр. Мұндағы қамбар ата төлдерін Ақжігіт Бекенов қарайды. Ол өзі тұратын ауылдың жанынан ферманың ашылғанына қуанышты. Осыған дейін жұмысы жүрген азамат қазіргі табысына шүкіршілік етеді. Ай сайын 70 мың теңге жалақы аламын дейді. Бір жыл перерыв болды, бақын жоқ, тосымында көшіп келді. Жұмысым ұмайды маған. Ай сайын зарплат. Бақташыдан басқа мұнда механизаторлар мен сауыншылар, барлығы 11 адам жыл 12 ай жұмыспен қамтылып отыр. Айту керек, аталған ауылда небәрі 17 адам тұрады. Сондықтан Красногорка болашағы жоқ елді мекендердің санатына енгізілген. Астанадан жеке кәсіпкер Мұхамеджанов Нұржан Арнашұлы деген келіп, міне осында жаңа жұмыс орындарын ашуда. Жалпы 700 шаршы метр үй салмақшы. Бір жатақхана, үш үй. Соның екеуін оңтүстік жақтан қоныс аударатын жанұяларға. Жалпы бүгінде Айыртау ауданында әлеуметтік экономикалық потенциалы төмен 8 елді мекен бар. Ондағы тұрғындардың саны 50-ге жетпейді. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.